Қайырлы күн, сүйікті де сүйкімді көрермендер. Эфирде үлкен әңгіме бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Азиза Насимуллина. Бала өзіміз білетіндей гүл сияқты, оған ерекше күтім қажет. Кез келген ата-ана өзінің перзентінің ақылды, өзгелерден ерек дарынды болып өскенін қалайды. Бірақ та әр баланың, әр перзенттің өзіне тән дарындылығы және таралғы болады. Ендеше құрметті көрермендер, дәл сондай дара да Сара бүгінгі біздің студиямыздың қонағымызбен танысып өтейік. Сәлеметсің ба, балақай? Сәлеметсің. Қалың қалай, жақсы ма? Жақсы. Жақсы. Көңілке қалай? Жақсы. Атың кім болады? Жансая. Жансая, иә. Жансая, жасың нешеде? 9-да. 9-дасың, иә. Өзіңді үлкен санайсың ба, Жансая? Шынында айтшы. Иә, енді үлкен санаймын. Аха. Не себепті? Өткен үйдің үлкені сондықтан. Үйдің үлкені болғандықтан да, сен жауапкершілігін көбірек болатын болар, иә? Үйде саған көп ұрсады ма? Мама, папа? Жоқ. Ұрыспайды, иә? Тентек болмайсың ба? Сабақты оқыған жақсы көресің бе? Иә. Қандай пәндерді қатты сүйіп оқисың? Әдебиет, қазақ тілі, ағылшын. Бәрекелді, көбіне көп жаңағы ауызша сабақтарды жақсы көретін болып тұрсың ғой, тамаша. Ендеше ауызша сабақтарды жақсы көрсең, Жансай, сен кітапты оқығанды да жақсы көресің деген сөз ғой, иә? Қандай кітаптарды оқығанды ұнатасың? Қызықты оқиғалар деген. Қызықты оқиғалар сосын, әдеби кітаптар жақсы көресің бе? Иә. Қандай әдеби кітап сенің есіңде ерекше қалып қойды? Бір кейіпкер бар ма әдеби? Ертегіден болса болады? Үшінде бүкіл жан жануарлары бар, ертегі бар. Жан жануарлары бар, ертегілерді қат жақсы көресің, иә? Жануарлар әлемі саған ұнайтын болып тұр. Ал өзің үйде кішкентай жануарларың бар ма? Үй жануарлары? Жоқ. Бұрында балық болды. Иә. Қазір? Қазір жоқ. Болашақта ұстағың келеді ме? Мысық болсын, күшік болсын. Жоқ. Ұстаған келмейді, иә? Жауапкершілік көп деп ойлайсың расыменде. Иә, ол тіршілік иесі, оның жауапкершілігі көп болуы мүмкін. Жансай, бос уақытыңда не істейсің? Түрлі-түрлі тәтті тамақтар жасаған жақсы. Тәтті тамақтар, иә? Асханаға жақын болып тұрсың. Үйде мамаңның оң қолымын де, иә? Жақсы. Жансай, қолың босағанда көбіне көп қандай хоббимен айналысасың, мысалы, кейбір оқушылар телефонмен отырады, кейбіреулері кітап оқиды, кейбіреулері би билейді. Мен бірдеңелер жасаған ұнатам қолдан, және сосын түрлі-түрлі тәтті тағамдар жасаған ұнатам. Қол өнерге бейім болып тұрсың, иә? Болашақта өзіңнің тәтті жасайтын дүкеніңді ашқың келеді ме? Иә. Әжеңнің қызысың ба? Иә. Әжеңнің қызысың, иә? Әже көп ертегілер айтатын болар, иә? Иә. Әже сосын дәмді тамақтар да әзірлейтін болар. Әжеңнің ең сүйікті тағамы қандай әзірлейтін? Котлет, балық. Балық, котлет деген жақсы көресің, иә? Жақсы. Әжеңмен бірге біздің өзіміздің Атырау қаласына тарихи музейлерге барып көрдің бе, Жансая? Білмеймін. Музейлерге бардың ба жалпы? Мұражай деп жатамыз қазақша. Мұражайда не болады, Жансая? Тарихи заттар. Дұрыс, тарихи заттар болады. Саған көбіне көп қандай тарихи заттар ұнайды? Бұрыннан сақ дәуірінен келе жатқан бұйымдар ма? Әлде киіз үй ұлттық нақыштағы киімдер ме? Әшекелері. Әшекелері ұнайды да, ерекше ұнайтын әшекелер, жақсы. Енді адамдарды шошытатын фильмді қалай атайды, Жансая? Адамдарды қорқынышты. Қорқынышты фильмдер, иә? Енді осы сұрақтан бір сұрақ туындайды. Фильм қараған жақсы көресің бе? Иә. Қандай ең сүйікті фильмің? Шытырман оқиғалары фильмі. Шытырман оқиғалары, иә? Ең сүйікті кейіпкерің бар ма ішінде? Актер, актриса болсын. Иә, бар. Шахризада де бір сондай актер. Шахризада дейтін актрисаны
қатты жақсы көресің, е? Оны мен Шахризада мен ертен кездесіп жатырсан, бола шатал мен сен кездесетініне кәмі 100% сенемін. Оған қандай тілек айтар едік? Сен жақсы ойнап шықтың, деп айтатын едім. Деп айтатын едім. Сосын естелікке не алар едің Шахризадан? Бір суретке түсе алам. Бір суретке түсесің, естелік суретке түсесің, е? Енді, жансай, қалай ойлайсың, жалпы табиғи жағдай адамдар қартайып жатады, е? Жас ұлғайған сайын адамдар қартаю процесіне тап болады, е? Қартаюдан қалай қашуға болады? Мәңгілік қалай жас болып қалуға болады? Қалай ойлайсың? Олар көп жата бермей, жұмыс істеп жүру керек. Сосын, е? Спортпен айналысу керек. Спортпен айналысу керек. Яғни, қартаймау үшін адамдар көбірек іс-әрекет жасау керек дейсің ғой, иә? Иә. Қимыл іс-әрекет көп болу керек дейсің, иә? Жансая, саған бір күн мұғалім болу мүмкіндігі берілді делік. Аха, сыныптастарыңа не үйретер едің? Оқуды, жылдам оқуды, мәнерлеп оқуды. Есептерді тез шығаруды үйретер едім. Сенсек болады ма, көбіне көп ұлдар? Иә. Қыздар көп пе, ұлдар көп пе сыныптарыңда? Қыздар. Қалай ойлайсың, қыздар ақылды ма, ұлдар ақылды ма? Екеуі, қыздар да, ұлдар да. Екеуі де деген жауап қабылданбай, тек біреуін таңдауың керексің. Қыздар. Қыздар ақылды, не себепті де ойлайсың? Өткен олар тентек емес. Жақсы, көп ойнамайды, сондықтан. Жақсы. Қыздар сосын пысық болады. Сол себепті де олар жаңағы ақылдырақ болуы әбзе мүмкін. Жансая, ең жақын адамдарды біз қалай деп атаймыз? Ең жақын адамды. Туысқанда. Туысқан, я туысқанда бар. Сосын мысалы бір мектепте жақын құрымың болады, жақын досың болады. Қалай деп атайсың? Ең жақын досым деп. Жан досым, немесе жан құрбым деп атайсың, я? Енді жан құрбыларың бар ма? Я. Кімдер атап берсең болады? Әдемі, Бағымнұр, Арай. Болды. Ол осы атап алған құрбыларыңның ең бір ерекше ұнайтын қасиеттері қандай? Әдемі, сабақты жақсы оқиды, көп кітап оқиды, сол сынайды. Сол сынайды, я. Бағымнұр әдемі, жақсы қыз. Жақсы қыз дейсің ғой, иә? Жақсы. Жақсы адамдарды Жансая айтса, қандай жақсы құрбылар қоршайды? Ол заңдылық. Дұрыс. Жансая, енді сен айтшы, сенің ең сүйікті түсің қандай? Ақ, ашық көк, қара. Ақ, ашық көк, қара, иә? Дәл осындай түсте гардеробыңда киімдер көп болып тұр ғой, иә? Жақсы. Жансая, мен саған мынадай бір сұрақ қояйын. Кішкене жұмбақ деуге де болады. Адамдардың сүйіп жейтін тәтті, бірақ салқын тағамы. Балмұздақ. Иә, балмұздақ. Балмұздақты қатты жақсы көресің бе? Иә. Балмұздақты көп жесе, мысалы, балалардың тамағы ауырып қалады. Аха. Не істеуге болады бұндай жағдайда? Балмұздақты көп жемеу керек. Балмұздақты көп жемеу керек. Ал оларға түсіндіру бұны өте қиын. Мысалы, сен кішкене іні сіңлілерің бар ма? Иә. Бар. Олардың тамақтары ауырып қалса, сен не істейсің оларға? Дәрі беру керек. Дәрі беру керек. Сосын? Дәрігерге апару керек. Дәрігерге апарып, дәрі дәрмегін беріп, келесе, олай істеуге болмайды, салқындай жеуге болмайды деп ескерту жасайсың, иә? Иә. Жасая. Бәрекелді. Болашақта кім болғың келеді? Аспаз болғым. Аспаз болғым келеді, е? Жарайсың. Енді жасай, сен бір өлең әдемі. Оқып бере аласың ба бізге? Таппақ болса сүйікті оқитын. Иә, Абайдың өлеңі. Абайдың, хәкім Абайдың өлеңі, е? Тамаша, мархабат. Ғылым таппай мақтан ба, орын таппай баптан ба, құмарланып шаттан ба, ойнап бұсқа күлуге, бес нәрседен асық бол, бес нәрседен қашық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсе өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпанды білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асылыс көнтеңіз.
Жансай, көп-көп рахмет. Өзімде қазақтың қара өлеңдерін қастерлеп жатқайтатын бұрындыларымыз көп болғай. Келесі кезекті білгенге Маржан Айдары. Мен саған қазір бір-екі сұрақ қоям қазақтың салт-дәстүріне байланысты. Ема, жауап бер көрек. Мүмкін біліп те қалатын боларсың. Алты баққан дегеніміз не? Ол алты баққан сөзі қандай мейрамға қатысты айтылады? Наурызға қатысты. Яғни қазақтың ұлттық өзіміздің жаңа жылымызға қатысты айтылатын сөз. Оны екі адам әткенше тебеді солай. Бір жағына қыздар тұрады, екінші жағына ұлдар тұрады, сөйтіп наурыз мейрамын тойлап әткеншекте алты баққанда тербеледі, иә? Жарайсың. Енді Жансая, келесі сұрағым ол тұсау кесер дегеніміз не? Баланың тұсау кесері. Ол қандай кезде жасалынады ол дәстүр? Баланың жүріп кеткен кезінде. Бала енді өмірге қадам аттайын деп жатырғанда, қадамына нұр бітсін деп ырымдап, кімге кестіреді тұсауын? Атасына или әкесіне. Яғни осы кісіге тартысын деп, осы кісіге ұқсасын деп, бір адамға кестіре тұсауын. Енді тұсауын кескенде немен кесет білесің бе? Пышақпен? Ауай, қайшымен. Қайшымен кеседі. Нені кеседі баланың аяғында? Не болады? Жіпті. Ала жіп болады, иә? Ала жіпті. Ала жіп болады. Ала жіпті не үшін тағады деп ойлайсың? Бала солай жүргенде қиналмай жүрсін деп көй. Бәрекелді, дұрыс айтасың, қиналмай жүрсін. Ешкімнің ала жібін аттамасын деген жақсы ырыммен баланың аяғына ала жіп байлайды екен. Жарайсың, Жансая, көп-көп рахмет. Уақытыңды бөліп, біздің студиямызға қонақ ретінде келгенің үшін үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамызда өз аяғына жетті. Балаларымызға қойылған әрбір сұрақ расымен өте қызықты, ал балалардың оған берген жауабы одан екесе асып түсеріне біз жаңа ғана көз жеткіздік. Келесі кездескенше сау-сәлеметті болыңыздар.